Любов Искаква бұл саяжайда 40 жылдан бері еңбек етеді. Өзінің өмірін өзенсіз елестете алмайды. Кәсіби бағбан қарғалы елек бұтақ өзендеріне ауыр техникалармен көрсетіліп жатқан залал жанына қатты батып жүрген мұңая жеткізді. Өзеннің экожүйесі бұзылғалы балықтар, өзге де тірі ағзалар жойыла бастаған. Бұл нұқсан тоқтамаса, өзеннен бақылдаған бақадан басқа ештеңе таппай қаламыз деп қорқады. Пошли купаться, там плавают какие-то белые. Қарғалының табиғаты ғажап, өңірдегі ең әсем жерлердің бірі. Тамылжып тұрған табиғатты өз қолдарымен құртты. Ол үшін ақша бөледі келіп. Есімде жаппай суға кеткеніміз сонау 1973 жылы ғана. Осы уақыттан бері судың тасып, қорқытқанын көрмедім. Біз негізгі іргені кеңейтуге қарсы болдық. Тыңдар құлақ болмады. Енді кеңейген жерлерге өзеннің жетер суы да жоқ. Әдемі өсіп тұрған талдарды отап, шаңы шыққан құмдарды үйіп қойды. Онсыз да демалар ауа жоқ. Білмеймін, бейлік қалай ойлайтынын. 25 жыл Целине бау-бақша ұжымындағы жұмыс наурыз айынан бері жалғасып жатыр. Бұл маңдағы жайқалған ақ теректер жағада сұлап қалған, қарауға аянышты. Но у нас ужас, раньше речка была, хорошая речка была. Бұл жерде 6 жылдан бері еңбек етемін, судың мынадай кейіпке түскенін бірінші рет көріп тұрмын. Бұрын мына жердің табиғаты қандай әсемеді. Тұрған ағаштың бәрін алып ұсқынын кетірді. Енді су жетпей сасып жатыр. Жаз басталмай осы, шілдеде қандай болатынын білмейміз де. Кеше алғаш рет күн күркіреген соң суға шомыламыз деп қуанғамыз. Бетін аппақ заттар басып кеткесін қорқып қалдық. Қарғалының табаны мен сағасын кеңейтті өзен суының төмендеуіне алып келді. Тұрғындардың айтуынша бұрын бір адам бойлайтын өзен суы қазір беліне әрең жетеді. Екі күннен бері өзен суы әбден ластанып, бетін ақ көпіршіктер басып кеткен. Күнкөріс қамын осы өзен сағасынан көріп отырған бағбандар табиғатқа келтіріліп жатқан залал тоқтамаса, қолда барымыздан айырыламыз ба деп алаңдайды. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік.